Бақыт тарихымен ешкім арнайы айналыспады. Бірақ әрбір адамның бақытқа қатысты бұлыңғырлау түсінігі бар. Ғылыми революцияға дейін бірде-бір ұлтшылдар, діншілдер немесе философтар бұл мәселені шеше алған жоқ. Ғылым шешіп берді. Бақыт жайында әңгіме болғанда тек элитаның, европалықтардың немесе еркектердің бақытын ғана есепке алуға болмайды. Немесе тек адамзат бақытына ғана назар аудару бұл әділетсіздік. Осыншама ғасырлар бойы адамзаттың басынан өткен сюжеттер бақытты қыла алды ма адамзатты? Когнитивті революциядан бергі ғасырлар бойы өмірімізді жақсарта алдық па? Бүгінгі адамзат жоқ деп жауап берсеші. Ендеше ауыл шаруашылығының дамытудың, қалалар салудың, жазуды ойлап табудың, ақша табудың, империя құрудың, діндер ойлап шығарудың, ғылым мен өндірісті өркендетудің не керегі бар еді? Урук немесе Бабыл тұрғындарынан өздерінің ата-бабалары бақытты болды ма деп сұрап қойған жоқ. Исламды өркендеткен Мысыр тұрғындарының өміріне риза ма? Европа империяларының күйреуі Африкадағы миллиондаған адамдарды бақытты ете алды ма? Ұлтшылдар адам бақытты болу үшін саясат ұлттың қолында болу керек деп есептейді. Коммунистер пролетариаттың диктатурасы нағыз бақыт деп есептейді. Капитализм еркін нарық тоқтыққа алып келеді. Сондықтан бақытты болады деп есептейді. Тарихшылар саясат пен қоғам, экономика, гендерлік қарым-қатынас, ауру сырқау, сексуалдық, тағамдардың, киімнің бәрінің тарихын қарастырды. Бірақ бұлар адамның бақытты сезінуіне әсер ете алмады. Ендеше тарих адамзаттың бақытына мән бермеген ғой? Бақыт тарихымен ешкім арнайы айналыспады. Бірақ әрбір адамның бақытқа қатысты бұлыңғырлау түсінігі бар. Бақыт дегенді адам бақытсыздықтан құтылып, мақсатына жету деп түсінеді. Мысалы, өзімізді орта ғасырдағы ата-бабаларымызбен бақыттырақ сезінеміз. Ал ата-бабаларымыз тас ғасырындағы ата-бабаларымыздан бақыттырақ сезінеді. Әрбір жаңалық ашқан сайын адам бақыттан алшақтай береді. Бірақ әрбір өнер табыстың прогресс жағы бар. Мысалы, соңғы 200 жылдықта медицина балалардың өлімін 35%-дан 5%-ға төмендетті. Бұл нәтижемен балалар ғана емес, ата-аналар да бақытты. Оны мойындау керек. Орта ғасырлардағы адамдар бақытсыздау болған шығар, бірақ ғылыми революциядан кейін бақыт терминін зерттеумен көп нәрсені білуге болады. Оған дәлел жаңа заман медицинасы, зорлық-зомбылық едәуір төмендеген, мойындау керек. Дүниежүзілік соғыстар 300-де жоғалып кетті. Жаппай ашаршылық қатері жойылып кетті. Оны мойындауымыз керек. Ғылыми революцияға дейін бірде-бір ұлтшылдар, діншілдер немесе философтар бұл мәселені шеше алған жоқ. Ғылым шешіп берді. Бақыт жайында әңгіме болғанда тек элитаның, европалықтардың немесе еркектердің бақытын ғана есепке алуға болмайды. Немесе тек адамзат бақытына ғана назар аудару бұл әділетсіздік. Философтар, дін қызметкерлері мен ақындар бақыттың мәнін іздеумен талай ғасырды бас қатырып, ақырында материалдық жағдайдан бөлек рухани факторды әсер етеді деген қорытындыға келді. Бірақ осылардың адамдардың бақытсыздығын шешіп бере алды ма? Онша бай болмаған ата-бабаларымыз араласып, құраласып, діннен, табиғатпен қауышудан бақытқа кенеле алды ма? Соңғы 10 жылдықта психологтар мен биологтар бақыттың факторларын іздеуге кірісті. Бақытты болу үшін не маңыздырақ? Ақша ма, отбасы ма, әлде ізгілікті істер ме? Жылына $100,000 жалақы алатын адаммен $50,000 табатындарды салыстыра зерттейді. $100,000 алатындардың субъективті молшылығы 8-де 7 балл. $50,000 табысы барлар 7-де 3 балл. Яғни байлық пен субъективті молшылық арасында байланыс бар. Ақша көп болған сайын бақытта молаяды деп айтуға болады. Негіз бар.
демократиялық елде тұратын адамдар диктаторлық елде тұратын адамдардан қаншалықты бақыттырақ? Некелескен адамдардан бойдақтар немесе ажырасқан адамдар немесе жесірлерден қаншалықты бақыттырақ? Пәтер тазалайтын айына 100 мың табатын жалғыз басты әйел лотереядан 500 мың теңге ұтып алса, ол өзін бақытты сезінеді. Ал айына 500 мың табатын топ менеджер лотереядан миллион теңге ұтып алса, немесе айлығы 2 есеге өсетін болса, бірнеше аптаға ғана бақыт созылады екен. Демек, адамның бақытты болуына басты себепкерлердің бірі ақша ғой. Отбасымен қарым-қатынас бақытты болуға ақша мен денсаулықтан гөрі көбірек әсерін тигізеді екен. Сенімді, достық, туыстық жанұяда өскен бала алауыз ешкіммен араласпайтын отбасынан шыққандарға қараған әлдеқайда бақытты. Әсіресе некенің маңызы зор. Отбасының құлай сүйетін әйелі мен қайырымды достарының ортасында отырған кедей мүгедек болса да, соқа басы сорайып қалған миллиардерге қарағанда өзін әлдеқайда бақыт сезеді екен. Әрине тақыр кедей болмаса. Бақыт деген объективті жағдайларға, байлыққа, денсаулыққа, тіпті қарым-қатынасқа байланып қалмайды екен. Бақыт объективті жағдайлар мен субъективті қалаулардың өзара байланысы. Біреу өгіз бен арбаны армандап жүріп, соған қол жеткізсе, соған мәз-мейрам болады. Ал біреу су жаңа Lexus армандап жүріп, ескі Toyota алып қалса, әрине көңілі түсіп кетеді. Түсіндіре кетейін. Хал-ахуал жақсарған кезде дәме артып, үміт ұлғая береді да, объективті жағдай жақсарғанымен бәрібір соншама қанағат сезім болмайды. Ал ісің кері қарай кеткен кездерде кез келген жай жетістіктерді бақыт деп санап кетесің. Бір айта кететін жайт бар. Қоғамның екі тірегі, бақ және жарнама, қанағатсыздықты жұтып бара жатқан осылар. Осыдан 5000 жыл бұрын бір елді мекен, бір елдегі 18 жасар бозбала өзінің лидері үнсіз сезінеді. Неге? Себебі сол ауылдың 50 шақты еркегі, басым бөлігі кәрі кісілер, ал жартысы ауылынан сүті кетпеген сәбилер. Ал қазір заманның баласы әлдекімге жете алмай қалудан қорқады. Сыныптастарын әдемі, бірақ күн сайын теледидардан, әлеуметтік желілерден, жарнамалардан көріп жүрген жаңағы кино жұлдыздары, спортшылар, супермодельдерге жетуге ұмтылады. Соның арқасында өздерін бақытсыз сезініп, қандай да біреуге жету үшін қалып жатқан жағдайлар бар. Сонда сіздің айтуыңыз бойынша бұрынғы заманмен салыстырған кезде бақыттың талғамы әлдеқайда жоғары ма қазіргі уақытта? Иә, талғам биіктеп кетті да. Қазір ауылдағы 50 адаммен емес, бүкіл әлемдегі миллиардтаған адаммен бәсекелесуіне тура келеді. Соған жету үшін, ұмтылу үшін. Яғни сен де супермодель болғың келеді деген сияқты. Иә, дұрыс айтасыз. Қазір Месси, Роналдо, Конор Макгрегор, бұрында Майк Тайсон, Мұхаммед Али. Супермодельдерді атасақ та болады. Соның кино жұлдыздары болмаса әншілер, қандай да солардың Леонардо Ди Каприо деген сияқты кісілерге еліктеумен. Яғни бұл бақыт пен жарнаманың кесірінен болады. Биологтар ойларымыз бен сезімімізде эволюция миллиондаған жылдар бойы қалыптастырған биохимиялық тірек басқарады деп есептейді. Яғни бақытқа әсер ететін жалақы мөлшері қарым-қатынас емес, жүйкенің нейрондар мен биологиялық заттек, эротин, дофамин, окситоцин. Лотереядан ұту да, үй сатып алу да, тіпті сүйіспеншілікте көмектеспейді. Адамды бақытты ететін бір ғана нәрсе – организмдегі жағымды сезім ауаны. Ол қандағы гормондарға, мидың белгілі бір бөлігіндегі электр зарядына жауап қайтарып жатыр жай ғана. Эволюцияда бақыт пен бақытсыздық қатты рөл ойнамайды. Тірі қалу мен ұрпақ жалғастыру ғана рөл ойнайды. Биологиялық тұрғыдан жанға жайлы, жағымды сезімдерді қас-қағым сәтте ләззат алып үлгеруге бейімделгенбіз. Бірақ ол ұзаққа созылмады. Ерте ме кеш пе жағымсыз сезімге ұласады. Мысалы, келтіріп өтейін, бала көтеруге жарамды әйелмен жыныстық қатынас жасап, ген таратқан үшін эволюция еркектерді жағымды сезімін қалыптастырып қойды. Егер жыныстық қатынастан ләззат алмаса, еркек ұрпақ көбейтуге атсалыспайтын еді. Эволюция жағымды сезімнің ұзаққа созылмауын да қарастырған. Оргазм тәуліктерге ұзарып кетсе, еркек не аштан өледі, немесе ұрпақтандыруға жарамды ұрғашын іздеп тентіріп кетіп қалуы да мүмкін. Жұмыс орнын ауыстырсақ, үйленсек, кітабымызды жазып бітсек, жаңа көлік алсақ, ипотеканы төлеп құтылсақ, шіркін жетістікке жететіндей көрінеміз. Бірақ қалағанымызға қол жеткізгенде шынайы бақытты сезіне алмаймыз.
бақыт деңгейінің көрсеткішін аз ғана уақытта өзгертуге болады, бірақ ол міндетті түрде үйреншікті орынға қайтып келеді. Шынында да жалғыз бастылар мен бойдақтарға қарағанда некелескен адамдар бақыттырақ деп атайды психологтар. Бірақ бұл неке бақытты болуға кепілдік береді деген білдірмейді. Керісінше, бақытты адамдар некелесуге құмар келеді. Ғылым тілімен айтсақ, тұла бойдағы серотонин, дофамин, окситоциннің жоғары мөлшері неке қиюға әсер етеді. Тағы бір мысал келтірейін. Орта ғасырда тұратын шаруа мен осы замандағы банкир өмірін қарастырайық. Шаруа от жағылмайтын саман үйшікте тұрады, ал банкир іші кең жаңа техникамен жабдықталған сән салтанатты пентхауста тұрады. Бақыт біздің басымызда. Қақыраған үйшік пен пентхаусты айырып білмейді біздің миымыз. Ол тек серотонин деңгейін ғана тіркейді. 1013 жылы шаруа саман үйшігін бітірсе, оның миынан бөлінген серотонин 10 балл. 2013 жылы банкир пентхаус сатып алса, оның миынан серотонин 10 балл береді. Яғни пентхаус немесе саман үй екенінен бейхабар мидың. Сонымен банкирдің орта ғасырдағы шаруа бабасынан бақыт асып кетпеген. Түкті айырмашылық жоқ. Енді бақыт дегеніміз биохимиялық жүйеге байланысты екенін түсіндік. Адамдар бар уақытын саяси реформалар немесе әлдебір идеологияларға жұмсамайды. Шын бақытқа жұмсауға болады. Биохимиямызды іздетсек болды. Осы салаға миллиардтаған қаржы құйып, ешқандай соғыссыз, ешқандай революциясыз адамды бақытты ете аламыз. Мысалы, Прозак деген дәрі бар. Қандағы серотонин деңгейін арттырып, науқасты күйзелістен айықтыратын. Бақыт ішкі дүниемізден келеді деген жаңа дәуірде құлақ түргеніміз дұрыс болатын шығар. Біз басқа нәрсені ескеруіміз керек. Бақыт дегеніміз жағымды сәттердің жағымсыз сәттерден асып түсу емес. Бақыт дегеніміз өмірге мағына беріп, мақсат дарыту. Ницше айтпақшы, не үшін өмір сүретінін білетін адам кез келген сынаққа төзеді. Біздің ата-бабаларымыз бақытты болды ма? Өйткені олар ол дүниедегі өмірдің елесімен көңілін жұбатып келді, өзін алдастырып келді. Ал ғылыми көзқарастағы адамдардың өмірі мардымсыздау. Адамзат себебі де мақсатта жоқ, кездейсоқ эволюциялық іріктеудің нәтижесінде пайда болды. Біздің осы жер шарында жүруіміз біреудің жоспары да емес. Ертең жер шары түгі қалмай жойылып кетсе де, 18 мың ғалам түк болмағандай одан әрі жасай береді. Әзірге адам мына ғаламға соншалықты қажет деген дәлелдер жоқ. Сондықтан адамдар өз өмірін дарытуға тырысатын, кез келген мән мағынаның барлығы бос қиял. Орта ғасырда адамның бұл дүниенің рахаты туралы арманы қазіргі гуманистер, капиталистер тапқан мән мағына сияқты негізсіздеу нәрсе. Бақыт субъективті сезім, ол үшін адамның өзінен қаншалықты бақытты екенін сұрай салу керек. Бұл тұрғыдан либерализм үстем шығып отыр. Олар не жақсы, не жаман, не әдемі, не ұсқынсыз, не істеуге болады, не істеуге болмайды. Бұлардың барлығына сенің мәдениетің, сенің салтың, сенің дінің немесе сенің ортаң емес, әркім өзінің сезімі бойынша төрелік айту керек деп нүктесін қойған. Либерализмде игілікті түсіндіріп беретін үлкен ағайдың керегі жоқ, яғни уағызшының керегі жоқ. Олардың ұраны әрқашанда клиенттікі дұрыс. Либералдық мектептер мен университеттер шәкірттерді өз бетінше ойлануға дайындайды. Нені қаласаң соны істе, өзіңмен өзің бол, жүрегіңе құлақ тұр. Нені қайырымдылық десең, сол қайырымдылық, нені жауыздық десең, сол жауыздық деп түйіндейді. Яғни кезіндегі Жан-Жак Руссоның көзқарасымен тұжырымдаған. Тарих бізге ойшылдардың идеяларын, жауынгерлердің ерлігін, әулиелердің қайырымдылығын немесе суретшілердің кемеңгерлігін ерекше көңіл бөлді. Империялардың қалай қалыптасқан, күйреткенін, технологиялар қалай жасалған баяндайды. Бірақ адамдардың бақыты мен бейнетіне қалай әсер еткені хақында бір ауыз сөз айтылмайды. Бұл біздің тарихи біліміміздегі орны толмас қателік. Сонда бақытқа ештеңке қажет емес, тек қана орысша айтқанда условия дейді ғой. Мемлекеттің дұрыс болуы, заңдардың дұрыс болуы және де жұмыс орындарының болуы ма қазіргі капиталистік? Капитализмде адамдарға бақыт алып берді деп айта алмаймын. Өйткені капитализмде ең басты мақсат қаржылық жағдай. Бір адам байиды, бір адамға 1000 адам жұмыс жасайды, бірақ 1000 адам жағдайы жоқ, бір адамның жағдайы бар. Сондықтан капитализмде бақытқа 100% гарантия бере алмайды. Біздің бақытты болуымызға
біздің мәдениетіміз, дініміз, біздің салт дәстүріміз, біздің ұлтымыз аралас болу керек. Біз бақыт неде болғанбыз, сол бақыт болып саналу керек. Ницше, Жан Шәкір солай айтпақшы.